Хабарым жалғастырамыз. Быйыл елде 8 мыңнан астам ауыл шаруашылығы техникасы сатылды. Бұл былтырғы кезеңмен салыстырғанда 52% артық. Мұндай дерекпен ауыл шаруашылығы министрлігі бөлісті. Бүгінде агротехника өндірісінің жылдық көлемі 263 миллиард теңге. Келер жылы көрсеткішті 300 миллиардқа жеткізу көзделген. Қазір машина жасау саласындағы 20-дан аса кәсіпорын тіркеме және аспалы ауыл шаруашылығы техникасы мен жабдықтарын шығарып, импортқа тәуелділікті азайтып отыр. Бұған қоса салада тағы да оң өзгерістер бар. Мәселен, биыл жүгері дәнінің экспорты 1,5 есе өсіп, 117 мың тоннаны құрады. Тәжікстанға тасымалда 38%-ға өсті, ал жасымық экспорты 7 есе артқан. Оның басым бөлігі Европа елдеріне жіберіледі. Қазір елдегі ауыл шаруашылығының сыртқа шығару әлеуеті айтарлықтай жақсы, дейді мамандар. Біздің өнімдер әрі нарықтарға, атап айтқанда, Қытай, Иран, Өзбекстан, Ауғанстан және парсыз шығанағы елдеріне тасымалданады.